Саламатспын. Европа және Америка елдерінің жаңа замандағы тарихы пәні бойынша дәріс тақырыбы. Олы француз буржуазиялық революциясы, Италиян біргу, Германиян біргу. Тақырыптың негізгі сұрақтары силабуста көрсетілген. Дәрістің мақсаты – Олы француз революцияның даму тарихы мен идеологиялық сипатын анықтау. Олы француз революциясын тарихнамалық айналымға әсерін көрсету. Германияның әлеуметтік-экономикалық дамуына салыстырма түрде сипаттама беріп, 1848-49 жылдардағы революцияның мақсаттары мен қорытындыларын ашып көрсету. Германия мен Италияның бірігу жолдарын және ерекшелігімен ұқсастығын нақты деректермен түсіндіру. Біріккен Германия мен Италияның мемлекеттік құрылысын қазіргі құрылысымен салыстыру. Олы француз буржуазиялық революциясының тарихнамасы, революцияның басталу, революцияның бірінші кезеңі. Олы француз революция кезіндегі тарихи ойының даму тақырыбы ерекше зерттеу тақырыбы. Себебі, мұнда тарихи көзқарастарға талдау жасалу қажеттілігі туындайды. Сондықтан тақырыпты зерттеу барысында тарихнамалық еңбектер молынан пайдалану қажет болып табылады. Бүгінгі тарихи зерттеулерде түрлі бағыттар мен түрлі көзқарастармен дамытуға мүмкіндік бар жағдайда, Олы француз революциясына кезіндегі тарихи ойдың даму мәселесінде бірқатар бағыттарда жазылған еңбектерді қарастыруға мүмкіндігіміз бар. Бірінші ғалымдың Бабиовтың сочинение кітабында 18-ші ғасырдағы идеологияны тарихи көңіл күйде және көзқарастарын бірін, яғни утопиялық социализм мәселесін француздық сипатымен ашуға тырысады. Шетелдік тарихшылардың ішінде Олы француз революция кезіндегі тарихи ойдың даму тақырыбын ашу мәселесі үлкен үлесін қалдырған Вальнейдің «Избранные атеистические произведения» атты еңбегі. Басқа ғалымдың Жан Жарестің «Социальная история французской революции» атты еңбегінде көбінеше мәселелер қарастырылған. Олы француз революциясы кезіндегі тарихи ойдың даму тақырыбына байланысты өзінің өмірлік зерттеу негізін арнаған Монфредті атап айтуға болады. Оның еңбектері «Три портрета», «Наполеон Бонапарт», «Великая французская буржуазная революция 18 века», «История Франции» және тағы басқалары. Тақырып мазмұнын зерттеу барысында ерекше көңілге түйіп алатын еңбектердің бірі Волгиннің «Французский утопический коммунизм» кітабы болып табылады. Басқа еңбектерден Бендриковының «Французская революционная историография» ерекше көңіл аудару керек. Зерттеу болып табылады, мұнда жұмысқа революция көңіл күйде жазылған француздық тарихи беттерге үңіліс жасалып, талдауға орын берілген. Алкатовтың «Политические идеи французской буржуазной историографии» зерттеуінде жалпы француздық буржуазиялық тарихнама көңіл бөле отырып, революция кезіндегі буржуазиялық тарихнамаға да ерекше тоқталып, өткендігін көруге болады. Сонымен қатар Куропаткин «Великая французская революция», Ревоненковтың «Очерки по истории Великой французской революции» монографиялы жалпы Олы француз буржуазиялық революция жөнінде тарқатылып зерттелгенін көрсетеді. Қосымша дерек ретінде Олы француз буржуазиялық революция қатысты бірқатар деректер алға қойылған. Бұл деген Талейран мемуарлары, Монфредтің «Три портреті», «Очерки истории Франции» сборник статей, «Великая французская буржуазная революция 18 века» еңбектер мен зерттеулері дерек көздері ретінде қарастырылған. 18-ші ғасырда Францияда абсолюттік монархия шегіне жетіп, революциялық жағдайын туындауына әкелді. Құрметті студенттер, осы слайдта Францияның картасы көрсетілген. Назар аударыңыз. Революцияның себептері. Өндіргіш күштер мен өндірістік қатынастары арасындағы қайшылық болды. Феодалдық меншік оның негізінде құрылған феодалдық мемлекет оның басында шексіз билік жүргізуші монархтың болуы. Сонымен қатар басқа феодалдық мекемелер мен феодалдық қоғамның идеялары, осылардың барлығы қоғамның дамуына бөгет болды.
Өндіргіш күштер мен өндірістік қатынастар арасындағы қайшылық буржуазия революцияға соқтырды. 18-ші ғасырдың ортасында елде өнеркәсіп дами бастады. Халық саны 1790 жылы 26 миллионға жетіп келді. Капиталистік қатынастар аграрлық қатынастарға мықты ене бастады. Шаруаларын әлеуметтік жүктелу күшейді. Француз ағартушылар, философтар, жазушылар, экономистер, тарихшылар абсолютизмді барынша ашкерледі. Олар азаматтық құқық пен бостандықты жоқтады. Бұл ағымның рухани жетекшілері Вольтер, осы слайдта көрсетілген, назар аударыңыз, Жан-Жак Руссо, Дидро, Монтескье және тағы басқалар. Бұлар халық арасында беделі өте зор болып, революциялық идеяның дамуына игі ықпалын тигізді. Саяси құқтарды емденген ол мұндай жетістікке ұмтылыс байқаттығы және оған қайткенде де жету үшін мемлекеттік жүйесін қайта ұйымдастыру қажеттігін түсінді. 1788 жылы естіктігінен жартысы шықпауы төменге тап бүкілдерін шарасыздыққа әкелді. 1789 жылдың ерте көктемінде Францияның барлық территориясында шаруалар қозғалысының толқыны болып өтеді. 1789 жылы революциялық жағдай толық орнап аяқтайды. 1789 жылы 12 шілдеде жалпы толқылар күшейе түседі. Себебі париждіктер 1788 жылы орнына келген басты контролер және басты штаттарын құрушысы Неккер отставкаға жіберілгеннен білген болатын. Нәтижесінде Париждің көшелері халықпен толастады. Әскери адамдарды халықтың жағына шықты. Ескі париждік мэриян мекемесінде бірнеше жүздеген адамдар жиналып, париждік комитеті құрады. 13-ші шілдеде комитет азаматтық гвардияны құрады. 14-ші шілдеде танитен халық бұқарасы қару жағдықтамен қамтамасыз етіліп Бастилияға беттейді. Халық Бастилияны алумен абсолютизм құлауын байқатты. Людовик 16-ші революциялық әрекеттерге ескере отырып, ұлттық комитетті мойындады және Неккерді орнына қайтарды. Құрметті студенттер, осы слайдта Людовик 16-ші бейнесі көрсетілген. Назар аударыңыз. Бұл слайдта Бастилияны алу, құлау. 1789 жылы 14-ші шілдеде халық патшаның абсолюттік билігінің рәмізі қорған түрме Бастилия басып алды. Тағайындалған жиналыстың комиссиясы адам және азаматтарының құқықтары декларациясын жариялады. Алайда мұны алғашқы кездегі корольдің көңіліне алмай қабылдаумау халықтың Версальға жорығына алып келеді. Нәтижесінде король құқықтық декларациясын бекітіп қана қоймай, сонымен қатар Парижге үкіметін ауыстыруға мәжбүр болды. Революциялық дамуына париждік клубтардың рөлі ерекше болды. Мұнда революция ойларымен жиналған қауымдар өзінің мақсаттарын жүйелеген болатын. Өткенде бретондық клуб деп аталған ұйым Версальдің Париж қаласына көшіп келеді және революцияның көптеген жақтастары Мирабодан бастап Робеспьерге дейін өзінді біріктіреді. Бұл клуб якобиндік деп аталды. 1790 жылы Кордильер клубы ұйымдастырылды. Ол якобиндік клубына қарағанда демократиялық болып келген. Ал 1791 жылы корольдің нәтижесіз қашуына байланысты клубтар демократиялана бастады және елде республикалық көңіл күй күшейе түсті. Бірмін 791 жылы 30-шы қыркүйегінде құрылтай жиналысы өз жұмысын аяқтады. Ал келесі күнді, 1-ші қазан күні, зан шығару корпусы өз жұмысын бастады. Оның құрамы біртікте болмады, және құрылтай жиналысында қалыптасқан саяси ағымдардан тұрды. Олар деген филияндар, жирандистер және якобиншілер. 1791 жылғы конституция. Революцияның алғашқы жылдарындағы деректер 1791 жылғы 3-ші қыркүйектегі конституциясы бекітілді.
1391 жылғы конституция бойынша сайлау жүйесі билікті буржуазияны бекіткен болатын. Заң шығарушы жиналысқа сайлау либералдық дворянға және ірі буржуазияға билікке жетуге мүмкіндік берді. Олар революцияның тереңдеуін қаламаған болатын. 745 депутатын ішінде шамамен 260-сы конституциялық монархистер болатын, 136 екабинті клубтың өкілдері болды. Олар жирандистерге бөлінген еді. Ұлттық көтеріліс басында жирандистер келді. Якобин кабинеті халық жағдайын жақсарту үшін бірнеше аграрлық декреттер шығарды. 3 маусымда 1793 жылы иммигранттар жерлерін аукционда сату ұйымдастырылды. Демократиялық бостандықтар декларативті ғана айтылды. 13 шілде күні 1793 жылы Маратты қанжармен өлтірді. Контрреволюциялық террорға екіншілер террормен жауап берді. 1793-94 жылдары революциялық соғыс үлкен табыстарға жетті. Якобин блогы өз ішінде алауыздық болды. Робеспьерге бастаған ұсақ буржуазия ағымы Якобин блогын бітістіру әрекетін жасады. 9-ші термидор 27-ші шілде күні 1794 жылы конвенция алауыздық болып Робеспьер мен Сен-Жюс және 22 депутат қамауға алып өлтірілді. Осы слайдта Жан-Поль Марат бейнесі көрсетілген. Назар аударыңыз. Құрметті студенттер, назарларыңызда Якобин клубтың жетекшілері. Бұл деген Жан-Поль Марат, Жорж Жан Дантон, Максимилиан Робеспьер. Назар аударыңыз. Париж коммунасын 83 депутаты баса алды. Якобин диктатурасы құлады. Үкімет билігі мен байлардың қолына өтті. Француз буржуазиялық революциясының өрлеу шегі осымен аяқталды. Наполеон Бонапарт солтүстік Италиядағы армия қолбасшысы болып Австрия, Италия әскерлерін талқандап, оларды 1797 жылы Комфорлен келісімін жасауға мәжбүр етті. 1798 жылы 20 маусымда Египет армиясын талқандап Сирияға өтті. Сирияда ауыз су тапшылығынан малериядан француз солдаттары көп қырылды. Осы слайдта Наполеон Бонапарт бейнесі көрсетілген. Назар аударыңыз. 1 тамызда адмирал Нельсон Абубакир түбінде француз флотын тасталқан етті. Бұл антифранцуз коалициясын нығайтып, оған Англия, Россия, Түркия, Неаполитан корольдігі Австрия қосылды. 1799 жылы француз әскери немістермен жеңілді. 9 қараша күні 1799 жылы Наполеон Бонапарт консулдық билікті тартып алды. 18 премьер мемлекеттік төңкерісінен соң Наполеон өз билігін заңдастыруға асықты. Жаңа конституциясы қабылдады. Талантты қайраткер Наполеон Бонапарт революцияның жеңістерін пайдаланып қалды. Құрметті студенттер, ұлы француз революциясының бірінші кезеңінің хроникасы. Назарларыңыз аударыңыз. Ұлы француз буржуазиялық революциясының тарихи маңызы. Ұлы француз революциясы жылдары Франциядағы феодалдік абсолюттік құрылысқа ауыр соққы беріп, капитализм дамуына жол ашқан буржуазиялық демократиялық көтеріліс. Француз революция Францияда капиталистік қатынастардың дамуына жол ашты. Француз революция сеньориалды құрылысты, сословиялық және корпоративті артықшылықтарды жойды. Революция халықтың санасына үлкен із қалдырды. Жаңа саяси және азаматтық құндылықтар, ескі діни және монархиялық құндылықтарды ығыстырды. Революция Франциядағы ескі мен жаңа тәртіптің арасын ажыратын қана қоймай, сонымен бірге олардың арасындағы өзара сабақтастықты да реттеп берді. Олар әсіресе 16-17 ғасырлардағы Франция монархтарына арман болған мемлекеттің әкімшілік орталығын революциялық үкіметтердің жүзге асыруы болатын. Осы ұлы француз революциясы жылдардағы республика әскерінің табысынан арқасында Франция шығыста Рейн өзеніне бойынан өзінің табиғи шекараларын қалпына келтірді де, осылайша Европадағы билік етудің шешуші қадамына жол бастады.
Келесі сұрағымыз Италияның біргу. Құрметті студенттер, назар аударыңыз Италияның картасы. 1846 жылы Италия мемлекеттерінде саяси экономикалық дағдарыс 1848-49 жылдары үлкен революция әкеліп соқты. Ұлттық тәуелсіздік және Италия бірігу үшін күрестің алдыңғы шебінде шаруалар бұқарасы мен қала кедейлері болды. 1848 жылы 12 қаңтарда Сицилияның әкімшілік орталығы Палермода халық көтерілісі басталып, революцияға ұласып басқа қалалар мен облыстарға тарады. Неаполитан королі өзгерістер Пьемонт Папа облысына орталық Ати Италия герцогына тарады. 17 наурызда 1848 жылы Венеция республикасы жарияланып, уақытша үкіметке Риджерсаментінің беделді қайраткері Манин келді. Италия бірігуін тарихта Риджерсаменті деп атады. 18-22 наурызда Милан қаласы баррикада орнатып, Австрия Габсбургтан фельдмаршал Радецкий әскери қолға түсті. 1862 жылдың жазында Джузеппе Гарибальди Римді азат ету жорығына дайындала бастады. 27 маусымда ол Каприердің волонтер отрядын ұйымдастырау үшін Сицилияға келді. Құрметті студенттер, осы слайдта Джузеппе Гарибальди итальян революционер көрсетілген. Назар аударыңыз. Джузеппе Гарибальди Рим немесе өлім деген ұран тастады. Сицилия халқы өз азат ету үшін қуана қарсы алды. Джузеппе Гарибальдинің жан-жақты еріктер ағылды. Наполеон 3-ші Гарибальди жорығы туралы естіп, Франция папа үкіметін қорғайды және Римнің Италияға қосылуына жол бермейді деп мәлімдейді. Виктор Эммануэль 2-ші Гарибальди жорығын бүлік деп бағалап, Гарибальди де кімге кім қосылса қатты жазаланады деп прокламация тартты. Джузеппе Гарибальди Палермода материкке жүзу үшін континге бет алғанда оның отрядында 4000 адам бар еді. Бірақ материкке Гарибальди мінетін екі немесе сыймағандықтан 2000 адам жетті. Калабрия жағалауында оларды премьер-министр ротация бұйрығы бойынша үкімет әскері күтіп тұрды. Демократиялық күштерді жеңген басқарушы топ Гарибальди мен оның серіктерін соттау керек пе, әлде қажет пе деп мәселесі жауап бермей алды. Гарибальди волонтерға атпауға бұйырды. 29 тамызда Аспромон тауында оның король әскері қуып жетіп оқ астына қалды. Осы жерде сол жақ белі ол аяғына балтырына оқ тиді. Атақты орыс хирург Пирогов Джузеппе Гарибальди аяғын кесуден аман алып қалды. Халықтың қысынмен Гарибальди мен оның серіктері босатылды. 1859-1860 жылы соғыстар мен революция кезінде Италия негізінен бірікті. Бірікту жылында буржуазияны революцияның элементтері Мадзини, Гарибальди басқарған қалың көпшілік шешуші рөл атқарды. Италияның бірігуі дүниежүзінің алдыңғы қатарлы топтарын арасында қолдау тапты. Италияның бірігуі капитализм дамуын тездетті. Жаңа дәуір қоғамның әлеуметтік топтарын дүниеге әкелу алғы шарттары жасалды. Құрметті студенттер, осы слайдта Камила Кавур, Джузеппе Мадзини, Джузеппе Гарибальди көрсетілген бейнелер. Назар аударыңыз. Келесі сұрағымыз Германияның бірігуі. Осы Германияның картасы. 1848 жылы басталған революция толқыны бүкіл Европаны қамтыды. Францияда басталған Ақпан революция оңтүстік-батыс Германияға мемлекеттерге жалғасып тапты. Германияны бірігу туралы мәселе алғаш рет көтерілді. 18 наурызда басталған бүкіл аралық шеруге қатысушылар әскер оқ атты. Бұл армия мен халықпен қан төгісті қақтығысына алып келді. Король 4-ші Фридрих Вильгельм халыққа берген уәдесі: конституция сыйлау, құрылтай жиналысын шақыру, баспасөзге еркіндік беру, шаруалардың феодалдарға міндеткерлігін жою. 18 наурыздағы қан төгіс осы слайдта көрсетілген. Русиядағы революция. Германияның парламенттік жолмен бірігуін жүзеге аспауы. Көп замай парламент маңыздылығын жоғалтты.
Ол маусым айында тарап кетеді. Құрылтай жиналыста да таратылады. 1849 жылы мамыр айында қабылданған сайлау заңына сәйкес жалпыға бірдей сайлау құқығы жойылады. Ел бұтыраңқы күйінде қалды. 1848 жылы мамырда Майя өзінде бойындағы Франкфурт қаласында алғашқы жалпы германдық парламент өз жұмысын бастайды. 1849 жылғы наурызда Франкфурт парламент біріккен Германия конституциясын қабылдады. Ел монархиялар федерациясынан тұратын империяға айнала бастады. Бірінші билеген біріккен Германия империясын кайзері болды. Император. Назар аударыңыз. Германияның бірігу кезеңдері. Біріншісі. Бірінші Вильгельм 1861 жылдан бастап Пруссия королі. Жалпыға ортақ 3 жылдық әскери міндеткерлікті енгізді. Әскер саны 400 мың. Отто фон Бисмаркті канцлер етіп тағайындады. Осы слайдта Отто фон Бисмарк бірінші канцлер, темір канцлер атанған адам. Назар аударыңыз. Германияның мемлекеттік құрылысы. Мемлекет басшысы кайзер, жергілікті парламент ландтагтар, үкімет басшысы рейх канцлер, Герман империясы 22 монархия одағын құрады. Вильгельм екіншісі. Вильгельм бірінші қайтыс болғаннан соң император тағына Вильгельм екіншісі отырады. Не қаласам соны бұйырамын атты саясат жүргізді. Құрметті студенттер, бүгінгі дәріс тақырыптың бекіту сұрақтары. Назар аударыңыз. Бүгінгі дәріс тақырыптың ұсынылатын әдебиет. Назарларыңызға көп-көп рахмет. Дәріс аяқталды. Сау болыңыз.